Жамбыл облысы Сарысу ауданы Өндіріс ауылы Жарылқасын Отарбаев атындағы орта мектебінің 7-ші А сынып жетекшісі Жапанова Камшат Меңдібекқызы. Сәлематсыздар ма, білім алушылар? Бүгінгі сіздермен өтілетін тәрбие сағатымыздың тақырыбы тарихы терең Таразым. Мақсатымыз білім алушыларға Тараз қаласы туралы түсіндіру, туған отанына, өлкесіне деген қызығушылығын арттыру. Тараз, Жамбыл облысының орталығы. 18-ші ғасырда бұл қала Әулие Ата деп аталған. 1936-37 жылдар аралығында Мирзаян деп аталған. 1937-97 жылдары Жамбыл. 1997 жылы 8 қаңтарда тарихи аты Тараз атауы қайтарылды. Орта ғасырларда Тараз деген атауымен әйгілі болды. Қалаға ең бірінші келгендер Ферғана алқабының соғдылары болған. 1997 жылдан бастап тарихи атауы қалаға қайтарылды. 2002 жылы Тараз өзінің 2000 жылдық мерейтойын атап өтті. Орта ғасырларда Тараз Ұлы Жібек жолының бойында орналасқан қалалардың бірі еді. Әсіресе Қарахан дәулеті кезінде гүлденген. 19 ғасырда Әулие Ата Қоқан қамалы еді. 19 ғасырдың 60 жылдарында Ресей империясының құрамына кірген. Кеңес одағы кезінде Жамбыл облысының орталығы болып, Қазақстан тәуелсіздік алған соң егемен елінің жайлаулы Жамбыл облысының әкімшілік орталығы, тарихи бай көне шаһар болып өркендеді. Тараз қаласында Айша бибі, Бабача хатун, Қарахан, тектұрмас кесенелері, Нәметбай мешіті және орта ғасырлық монша орналасқан. Қалаға көп деген өзіміздің және шетел туристері осы кесенелерді көруге асығады. Қаланың халық саны 380 мың адам, 2009 жылғы мәлімет. Тараз қаласының халық санының 70% қазақтар. Қалада орыстар, өзбектер, корейлер, татарлар, түріктер, немістер, күрттер, дүнгендер, қырғыздар, гректер, әзербайжандар, ұйғырлар, шешендер тұрады. Қалада достық үйі бар. Сабаққа қатысқандарыңызға көп рахмет.